boys and girls, welcome to our English lesson. Prepare your pen and notebook. Let's start. Today our theme is at the right time. In today's lesson, we will use cardinal numbers from 1 to 100 to count. Use prepositions of location and position. And use prepositions of time. Boys and girls, now listen, point, and repeat. 10. 1, 10. 20. Жирма. 20. 30. Waters. 30. 40. 40. 50. Yelu. 50. 60. Alpas. 60. 70. Jitpes. 70. 80. 16. 80. 90. 90. 90. 100. Just 100. Now, let's practice. Write the numbers. Then decide if the sentence true or false. 1. There are days in a week. If you're done, let's check. There are 10 days in a week. Very good. Now, is it true or false? Yes, you are right. It is false. And correct sentence is, there are 7 days in a week. Second sentence. There are weeks in every month. If you're done, let's check. There are 7 weeks in every month. Is it true or false? Okay, let's check. It is false, of course. The true sentence is, there are 4 weeks in every month. Sentence 3. There are hours in a day. Let's check. There are 24 hours in a day. Is it correct? Yes, you are right. It is correct. Now, let's do an interesting logic task. Read, translate, and solve the math. Madiar plays the guitar for 2 hours every day. How many hours does he play in a week? Madiar гитараны күніне 2 сағат ойнайды. Ол аптасына гитараны неше сағат ойнайды? Take your time. If you're done, let's check. The answer is 14 hours. Я балалар, жауабы 14 сағат. Ол қалай шықты? Яғни күніне Мадияр 2 сағат гитара ойнаса, аптада 7 күн бар, 7-ге көбейтеміз. Сонда нәтижесі 14 сағат. Now, it is your turn. Мадина rides her bike 1 hour every day. How many minutes does she ride her bike? If you're done, let's check. 60 minutes. You are right. Балалар, ағылшын тілінде үстеулердің түрлері көп. Бүгін біз мекен үстеулермен танысайық. Look at the board. In front of. Алдында.
In front of. Between. Arasında. Between. On. Üstünde. On. In. Ишінде. In. Under. Астында. Under. Okay, now let's practice. Read and underline the correct preposition. What is the black cat? In, between, on. You are right. In. The black cat is in the box. Very good. What is the mouse? Under, between, in front of. If you're done, let's check. Between, you are right. The mouse is between the boxes. Балалар, мекен стюлерімен бөлек, тағы да мезгіл стюлері бар. Солармен танысайық. At. For a precise time. At. Ол нақты уақытқа байланысты айтылады. For example. At 3 o'clock. Сағат 3-те. At noon. Күндіз. At the moment. Қазір. In. 4 months. Years. Centuries. And long periods. In. Ол айларға, жылдарға, ғасырларға, және ұзақ уақыттарға байланысты айтылады. In May. Мамыр айында. In summer. Жазда. In 2002. 2002 жылы. Next preposition is on. On for days and dates. On күндерге және даталарға байланысты айтылады. For example, on Sunday. Жексенбі күні. On my birthday. Менің туған күнімде. On New Year's Eve. Жаңа жылда. Now, time to practice. Read and underline the correct preposition. What time do we do homework? At, in, on. You are right. We do our homework at 3 o'clock. Very good. What season can we ski? At, in, on. Let's check your answer. Yes, you are right. In. We can ski in winter. Boys and girls, if you understood the whole lesson, you are on the top of the ladder of success. I hope you will use the information in your life. Today we have learned to use cardinal numbers from 1 to 100 to count. Use prepositions of location and position. Use prepositions of time. Now, boys and girls, the lesson is over. Thanks for your lesson. Goodbye.
Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – түбірлес сөздер. Біз сендермен өткен сабақта туынды сөздердің қалай жасалатынын білдік. Бүгінгі сабақта негізгі түбірге жұрнақтар жалғау арқылы түбірлес сөздердің мағынасын ажыратасыңдар. Мәтін мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтар құрастырасыңдар және жауап бересіңдер. Балалар, берілген өлеңді бірге оқиық. Таудың бұлағынан, қойдың құлағынан, анамның киізінен, ешкімнің мүйізінен. Балалар, бұл өлең жолдары сендерге таныс па? Бұл қазақтың атақты суретшісі Әбілхан Қастеевтің Хлудовқа берген жауабы болатын. Ендеше қазіргі оқитын мәтініміз Әбілхан Қастеев туралы болмақ. Мәтінді мұқият тыңдаңдар. Мен Әбілхан Қастеев 1904 жылы Алматы облысының Жаркент өңіріндегі Шежін ауылында дүниеге келдім. Еңбек жолымды 1928 жылы Түріксібте қара жұмыстан бастадым. Николай Хлудовтың студиясында 1929-1932 жылдары оқыдым. 1944 жылы Қазақстанның халық суретшісі атағын алдым. 1945-1956 жылдары Қазақстан суретшілер одағын басқардым. Өнерден бөлек оқытушылық және қоғамдық жұмыстармен де айналыстым. Балалар, енді мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріңдерші. Мәтін кім туралы? Қазақтың атақты суретшісі Әбілхан Қастеев туралы. Мәтінді ұтымды жауап мәтінімен салыстырыңдар. Мәтіндердің ұқсастығы мен айырмашылығы неде? Ұқсастығы екі мәтінде Әбілхан Қастеев туралы. Айырмашылығы ұтымды жауап мәтіні Әміртай Бөреевтің атынан. Ал бүгінгі мәтін Әбілхан Қастеевтің өзінен баяндалып тұр. Яғни бүгінгі мәтін Әбілхан Қастеевтің өмір баяны. Берілген жылдарды мәтін мазмұны бойынша толықтырыңдар. 1904 жылы Әбілхан Қастеев Шежін ауылында дүниеге келді. 1928 жылы Түріксібте қара жұмыс істеді. 1929-1932 жылдары Әбілхан Қастеев Николай Хлудовтың студиясында оқыды. 1944 жылы Қазақстанның халық суретшісі атағын алды. 1945-1956 жылдары Қазақстан суретшілер одағын басқарды. Бұл ақпараттарды естеріңе сақтаңдар. Қазір Әбілхан Қастеевтің мұражайы туралы бейне материалға назар аударыңдар. Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайы. Оның құрылу тарихы 1935 жылдың 40-ынан бастау алады. Дәл сол кезде Қазақ АКСР-ның 15 жылдық құрметіне ұлттық көркем өнер галереясын ұйымдастыру және көрме өткізу жөнінде қаулы шығарылған еді. Эрмитаж бен Третьяков галереясының экспонаттары мұражайдың топтамасына бірінші болып енді. В 1965 жылы КСР министрлер кеңесі мұражайға жеке ғимарат беру жөнінде шешім қабылдады. Сәулетшілер Эльза Кузнецова, Ольга Наумова және Борис Новиков барлық қажеттіліктерді есептей отырып, мұражайға арнайы ғимарат жобасын жасады. Терезелердің орналасуын, жарықтың түсу ережелерін, көрме залдарының ерекшеліктерін ескеріп жобалаған. Осылайша 1976 жылы заманына сай өнер мұражайы тұрғындарға өз есігін ашты. Бейне материалдағы ақпарат сендерге пайдалы болды деп ойлаймын. Сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Берілген сөздерді бірге оқиық. Сурет – суретші. Мал
малшы. Сөздерді сөз құрамына талдайық. Екі сөздің де түбірі сурет екен. Және суретші сөзіндегі ші жұрнақ. Мал, малшы. Мұнда да екі сөздің түбірі бірдей. Мал, шы бізде жұрнақ болады. Естеріңе сақтаңдар. Бір түбірден тараған сөздерді түбірлес сөздер деп атаймыз. Мысалы, біл, білім, білімді, білгіш. Бұл сөздер біл түбірінен тараған. Өнер, өнерлі, өнерпаз. Бұл сөздер өнер түбірінен тараған екен. Ал қазір бізге берілген түбір сөзден түбірлес сөздер жасап көріңдер. Мұндағы сөздер қыз және жаз. Қанеке, жасап болсаңдар, жауаптарыңды тексеріп көріңдер. Қыз, қыстау, қыстық, қысқыш. Келесі жаз, жазу, жазғыш, жазушы. Бәрекелді балалар, сендер қандай мысалдар келтірдіңдер? Берілген өлеңді бірге оқиық. Ойшылдар мен білімпаздар мекені, бәріңе аян кітап қана екені, кітаппен дос болуға баулайтын кітапханашы мұнда қызмет етеді. Өмір мәні өнер менен білімде, құштар болсаң көп құмартып білуге, қарсалып сені дәйім күлімдеп, жөнін айтып жол нұсқайды білімге. Балалар, өлең кім туралы? Өлең кітапханашы туралы екен. Енді осы өлеңнен түбірлес сөздерді тауып көріңдерші. Кітапхана, кітап, кітапханашы. Балалар, бұл сөздердің ортақ түбірі кітап. Тағы да түбірлес сөздер бар ма? Білімпаз, білім, білу, және тағы білім сөзі бар екен. Бұл сөздердің ортақ түбірі біл. Берілген суреттерге мұқият қараңдар. Төмендегі жас атауларын өз суретімен орналастырайық. Нәресте, сәби, бөбек, бүлдіршін, балақай, бала. Ал сендер дұрыс табалдыңдар ма? Бұл сөздердің ішіндегі түбірлес сөздерді тауып көріңдерші. Түбірлес сөздер балақай, бала. Ортақ түбірі бала. Берілген жаңылтпашты жатқа жаңылмай айтыңдар. Бірінші жай оқиық. Шежіреші кісі шежіре айтты. Ішіндегі шежіресін шешіле айтты. Қане енді жылдамырақ айтып көрейік. Шежіреші кісі шежіре айтты. Ішіндегі шежіресін шешіле айтты. Кім айталды? Бұл жаңылтпаштағы түбірлес сөздерді табыңдаршы. Шежіреші, шежіре. Бұл сөздердің ортақ түбірі шежіре. Балалар, бүгінгі сабақта нені үйрендік? Негізгі түбірге жұрнақтар жалғау арқылы түбірлес сөздердің мағынасын ажыраттыңдар. Әбілхан Қастеевтің өмір баяны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтарға жауап бердіңдер. Бәрекелді балалар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар! Сәлеметсіңдер ме оқушылар, бүгінгі сабағымызды мына өлең жолдарымен бастағым келеді. Өзіңе зер сал, мынаны ойғал. Осы мен кіммін? Қай жердемін? Қайда барамын? Балалар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қандай болмақ? Қалай ойлайсыңдар?
Дұрыс айтасыңдар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Менің ата-тегім қайдан бастау алады?» Бүгінгі сабақта қазақ халқындағы шежіре таратудың маңызын білесіңдер. Өз ата-тегіңді таратуды үйренетін боласыңдар. Балалар, адам ер жетеді, есейеді, өзінің қайдан шыққанын, кім екенін ойлана бастайды. Сендер де ойланып көрдіңдер ме? Өз аталарыңның есімдерін білесіңдер ме? Дұрыс айтасыңдар, жарайсыңдар. Ал өз арғы аталарың мен бабаларыңның есімдерін білесіңдер ме? Бұл сұраққа келгенде көбісі ойланып қалады. Сенің де ойланып қалуы мүмкін. Әр адамның өзінің шығу тегі, шежіресі болады. Бұл сұраққа жауап беру үшін шежіренің не екенін білуіміз керек. Балалар, шежіре дегеніміз не? Қалай ойлайсыңдар? Шежіре қазақ халқында әулеттің шығу тегі мен таралуы. Қазақта әр рудың, әр тайпаның өз шежіресі болды. Ата-баба шежіресін жинақтап, реттеп, жазып, айтып, таратып отырушы адамды шежіреші деп атаған. Есілеріңе сақтаңдар. Балалар, тақтаға назар аударыңдаршы. Сыныптастарыңның есімдерін оқып көріңдер. Дұрыс айтасыңдар, Құрманғазы Бекзат, Құрманғазы Айзере. Балалар, ең бірінші мен нені оқыдым? Дұрыс айтасыңдар, бірінші тегін айттым, одан кейін атын айттым. Олардың тегі кімнің атында? Дұрыс айтасыңдар, олардың тегі аталарының атында. Қазақта ата тек жеті ата ұғымы ата сөзімен тікелей байланысты. Ата тек қазақ халқының дәстүрлі салт санасындағы адамның ата жағынан тегінің таралуы. Атадан отбасының бірнеше тегі өрбейді. Оны ұрпақ деп атаймыз. Сендер өз ата-бабаларыңнан тарадыңдар. Бұрынғылар жөн сұрасқанда ата тегін кім деп сұрақ қойған. Жеті атасын білген ол жеті жұрттың қамын жер деген жүйелі сөз осыдан шыққан. Ертеде ата-бабалар өз ұрпақтарына жеті атасын, ата мекенін жаттатып отырған. Сендер де өз ата тектеріңді жаттап жүріңдер. Ендеше балалар шежіре бойынша ата-баба тізбегіне назар аударайық. Шежіреде ата-баба тізбегін қараңдар. Бірінші ұрпақ – бала. Екінші ұрпақ – әке. Үшінші ұрпақ – ата. Төртінші ұрпақ – арғы ата. Бесінші ұрпақ – баба. Алтыншы ұрпақ – түп ата. Жетінші ұрпақ – тек ата. Балалар, бейне материалды тамашалап болсақ, шежіре ағашына ата-баба тізбегін төменнен жоғары қарай орналастырып көріңдер. Ойланып көріңдер. Ең алдымен бала, әке, ата, арғата, баба, түп ата, және тегі ата. Балалар, тегі атадан тараған ұрпақты біз жеті ата деп атаймыз. Естеріңе сақтаңдар. Ендеше сыныптастарың Құрманғазы Бекзаттың жеті ата шежіресін бірге айтып көрейік. Бекзат, Самиқолла, Құрманғазы, Әлжан, Балмұхамбет, Метей, Итемген. Балалар, сендер де өз ата-бабаларының тізбегін құрастырсаңдар болады. Ол үшін ата-анаңнан өздеріңнің ата-бабаларының есімдері туралы сұрап біліңдер. Ендеше бейне материалға назар аударайық. Әке, біз мектепте дүниетану пәнінен жеті ата тақырыбында сабақ өттік. Мені мұғалімнің айтқан мына сұрағы ойландырып қойды.
егер адамның шежіредегі орташа жасын 25-те алсақ, онда жетатаны толық білу уақыттың қай кезеңін қамтиды? Осы сұрақтың жауабын қайдан білуге болады? Балам, арғаталарым саған дейін, және бізге дейін, яғни мына атананға дейін өмір сүрген. Егер бір ғасырда 300 жыл болса, онда 3 ұрпақ өмір сүреді деуге болады. Ол қалай сонда? Ғасырдың басында атасының өмір басталады. Аяғында немересі өмір сүреді. Ал сенің сұрағың бойынша шежіредегі адамның жасын 25 жас деп алсақ, 25 жасты 7-ге көбейту керек. Сол кезде 175 болады. Яғни адамның шежіредегі орташа жасын 25 деп алсақ, онда жет атаны толық білу үшін шамамен 175 жыл керек. Балам, әр адам өз шежіресін білуі тиіс. Шежірені білу дегеніміз, тек қана саған дейін өмір сүрген ата-бабаларыңның есімдерін білу емес. Шежірені білу ата-бабаның рух алдындағы және болашақ ұрпақ алдындағы жауапкершілік. Сен өз отбасыңның тарихын біле отырып, тек қана еліміздің тарихымен таныспайсың. Бүкіл адамзаттың тарихымен танысасың. Рахмет, әке, мен енді түсіндім. Балалар, бейне материалды тамашалап болсақ, бүгінгі сабақтағы білімімізді бекітейік. Ол үшін сөйлемді аяқтаңдар. Отбасы шежіресі бұл туыстық атау. Ата-баба шежіресін жинап, реттеп, жазып, айтып таратушы адамды кім дейді екенбіз? Дұрыс айтасыңдар, шежіреші дейді. Атадан отбасының бірнеше тегі өрбейді. Оны біз қалай атаймыз? Дұрыс айтасыңдар, оны ұрпақ деп атаймыз. Сабағымызды қорытындылай келе, отбасы мүшелері арасындағы туыстық қатынастарды түсіндіңдер, қазақ халқындағы шежіре таратудың маңызын білдіңдер, өз ата-тектеріңді таратуды үйрендіңдер. Балалар, бүгінгі сабақтағы білген және білгін келетін ақпаратты дәптерлеріңе жазсаңдар болады. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар! Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы дыбыс эффектілері. Бүгінгі сабақта дыбыстық әсерлер ұғымымен және дыбыстық файлдарды тыңдауға арналған бағдарламалармен танысасың. Қалай ойлайсың? Дыбыстық файлдарды қандай бағдарламалардың көмегімен тыңдаймыз? Дыбыстық файл дегеніміз не? Дыбыстық әсерлер дегенді қалай түсінеміз? Біз бүгінгі сабағымызда осы сұрақтарға жауап іздейміз. Дыбыстық файлдар дегеніміз не? Арнайы бағдарламаның көмегімен дыбысты жазып алған соң, дыбыс жазбасы дыбыстық файл ретінде сақталады. Дыбыстық файл ағылшын тілінен sound files немесе audio files дыбыстық, яғни аудио деректердің цифрлық жазбасынан тұратын файлдар. Мұндай дыбыстық және аудио деректерге дауыстар, музыкалық шығармалар мен түрлі табиғи немесе жасанды дыбыстар жатады. Дыбысты ойнатуға арналған аппараттық құралдар. Қазіргі нарықта дыбыстық файлдарды ойнату үшін қолданылатын аппараттық құралдардың алуан түрі бар. Олардың қатарына дыбыс колонкалармен қатар iPod, iPhone, Android смартфондары, iPad және портативті медиа ойнатқыштар мен MP3 ойнатқыштары жатады. Дыбысты қандай бағдарламалардың көмегімен тыңдаймыз? Біз дыбысты тыңдау үшін қажетті аппараттық құралдарды атап өттік. Енді
Қандай бағдарламаның көмегімен біз дыбысты тыңдауымыз қажет? Осыған назар аударайық. Windows операциялық жүйесінде дыбыстық файлды тыңдау үшін Windows Media ойнатқышы немесе Windows Media Center қолданылады. Сондай-ақ, өзге де көптеген ойнатқыштар бар. Солардың ішінде кең таралған түрі бұл AIMP бағдарламасы. Windows Media ойнатқышы. Windows Media Player дыбыстық және бейне файлдарды ойнатуға арналған әмбебап мультимедиа ойнатқыш бағдарлама. Енді Windows Media Player ойнатқышымен танысайық. Экранға назар аударыңыздар. Сонымен балалар, біз қазір Windows Media Player, яғни Windows Media ойнатқыш бағдарламасымен жұмыс жасаймыз. Бағдарламаның интерфейсін қарастырамыз. Сондай-ақ бағдарламада белгілі бір дыбыстық файлдарды тыңдаймыз. Және оның қалай іске қосылатынын тексереміз. Алдымен Windows Media ойнатқышының қалай іске қосатынын көрсетейік. Ол үшін алдымен іске қосу, барлық бағдарламалар, стандартты Windows Media Player командасын орындаймыз. Экранға назар аударайық. Барлық бағдарламалар, стандартты бағдарламалар, оның ішінде Windows Media Player. Іске қосамын. Windows Media Player бағдарламасы дыбыстық файлдарды тыңдауға арналған, мультимедиаларды да көрсетуге арналған бағдарлама екенін білеміз. Бұл жерде дыбыстық файлды немесе мультимедиалық файлдарды іске қосуға, яғни ойнатуға арналған батырма, қайталауға арналған батырмалар және кездейсоқ ретпен ойнататын батырмалар орналасқан. Және осы бағдарламаның өзінен біз дыбыстық файлдың дауысын ретте алу мүмкіндігіне ие боламыз. Мұнда ойнату тізімі, музыка, оның ішінде ол орындаушылар, альбом және жанр бойынша іріктелуі мүмкін. Windows Media ойнатқышы тек дыбыстық файлдарды ғана емес, бейне файлдарды да қарастыратындықтан, мұнда бейне файлдарға арналған бөлімде орналасқан. Сондай-ақ біз дәл осы ойнатқышта суреттерді де қолдана аламыз. Енді біз оң жақ жоғары жақта орналасқан ойнату пункті арқылы өзіміз қалаған дыбыстық файлдарды орналастыру арқылы тыңдай аламыз. Мәселен, мен Абайдың қара сөздерін тыңдап көрейін. Алдын ала дайындалған қара сөздерді Windows Media Player ойнатқышының ойнатулар тізіміне енгіземін. Сонда бірінші сөз. Бұл жасқа келгенше жақсы өткіздік пе? Жаман өткіздік пе? Әйтеуір бір талай өміріміз өткіздік. Алыстық, жұлыстық, айтыстық, тартыстық. Мына жерге кідіріс жасау немесе қайта ойнату батырмасы ретінде қарастыруымызға болады. Сондай-ақ стоп батырмасын, яғни тоқтату батырмасын басу арқылы біз дәл осы дыбыстық файлда қайтадан тыңдауға мүмкіндік аламыз. Енді дыбысты реттеп көрейік. Әуірішікті көрі-көрі келдік. Мен дыбысын азайттым. Қажыдық, жалықтық, қылып жүрген сіңізден бәрінің баянсызын, байлаусызын көрдік. Енді біз өзіміздің дайындаған арнайы дыбыстық файлдарымызды ойнату тізіміне бірден қоямыз. Егер біз әр дыбыстық файлды жеке-жеке ойнатқымыз келмесе, біз осы дыбыстық файлдардағы тізім бойынша ойнатуды қарастыра аламыз. Яғни, әр бір дыбыстық файл бірінен кейін бірі ретпен ойнатыла бастайды. Сонымен балалар, біз қазір Windows Media ойнатқышын қарастырдық. Жазылған дыбысты қалай өңдейміз?
Дыбысты өңдеу үшін оның керек емес бөлігін кесіп, немесе дауысын көтеруге және бәсеңдетуге болады. Дыбыстарды кесу, басқа да әсерлерді қосу арнайы бағдарламалардың көмегімен жүзеге асады. Дыбыстарды осылай өңдеуді біз дыбыстық әсерлер деп атаймыз. Ағылшын тілінде sound effect немесе audio effect деп аталады. Балалар, біле жүрейік. Дыбыспен жұмыс істеу үшін Windows Media бағдарламасы мен стандартты дыбыс жазу бағдарламасы қолданылады. Ең қызығы, дыбыстарды да арнайы ғылым зерттейді екен. Дыбыстарды зерттейтін ғылымды біз акустика деп атаймыз. Акустика грек тілінен акустикас естимін деген мағынаны білдіреді екен. Енді сабағымызды қорытындылай келе, келесі бекіту сұрақтарына жауап берейік. Дыбыстық және аудио деректердің цифрлық жазбасынан тұратын файлдар қалай аталады? Мәтіндік редактор, папка, дыбыстық файл. Дұрыс жауабы – дыбыстық файл. Келесі сұрақ. Дыбысты ойнатуға арналған суреттегі аппараттық құрал қалай аталады? iPod, портативті медиа ойнатқыш, дыбыстық файл. Дұрыс жауабы – портативті медиа ойнатқыш. Дыбыстық файлдарды ойнатуға арналған әмбебап мультимедиа ойнатқыш бағдарлама қалай аталады? Windows Media, WordPad, Blacknot. Дұрыс жауабы Windows Media. Дыбыстарды кесу, басқа да әсерлерді қосу арқылы өңдеуді қалай атаймыз? Дыбысты жазу, дыбыстық файл, дыбыстық әсерлер. Дұрыс жауабы – дыбыстық әсерлер. Дыбыстарды зерттейтін ғылым қалай аталады? Информатика, акустика, цифрлық сауаттылық. Дұрыс жауабы – акустика. Сонымен балалар, біз бүгінгі сабағымызда дыбыстық файлдар, дыбыстық әсерлер ұғымымен және дыбыстық файлдарды ойнатуға арналған бағдарламалармен таныстық. Сау болыңдар!